Күн яхшы болсын, Россиядың өкімет каналында Ноғай Бөліктің ертектегі берулерін бардырамыз. Яқында республикадың орталығында Ноғай Қарашайым Шеркеш тілдерінде кітаплардың презентациясы өзді. Айтпаға 3 жылдың бойында Қарашай Шеркеш республикадың мүлетісілері баспа көлімлік білдіру амаллар министерствасы республика халқыларының туған тілдерін сақлауға икон еспереді. Елдан елға мүлет тілдерінде бірнеше кітаплар баспаланады. Оларды бала бауларға, оқу отанларға таралту келекті өз бай емісін берегіне икон сенімлік бар. Бұн менде қонақта алтын кітап деп аталған шығармады түзушілердің бірісі. Қарашай Шеркеш гуманитарлық тергеулер институтының алдышы ілімі құлықшысы. КЧГУ-дың Қарашай Малқарем Ноғай кафедрасының доценті Ноғай тіл ілімісінің мәселелерін бойынша мақалалардың, монографиялардың, оқу кітаплардың ем методикалық қолланмалардың авторы Софият Алиевна Кукаева. Софият Алиевна, хош келдіңіз. Міне біздің алдымызда тұрған алтын кітап, ол халқымызға шынтылайды икон байлық, білім байлығы. Бұл кітаптың іштелігі ақында айтқанда, онда қайдай асарлар, мақалалар кірділер, бұл кітаптың үстінде яны қайдай әлімлер құлық еттілер. Күн яқшы болсын, бағалы қардашылар. Сау болыңыз, Рабиат, алтын кітапқа икон сый беріп, бізді бүгін телеберуге шақырғаныңызға. Ана тілінде баспадан кітап шығу халқының яшауында ярқын, естелікті өзгеріс. Сөйтіп біздің Ноғай әйелдерімізге, балаларға, ата-аналарға, балалар бауына, мектептерге көптен сақланған сыйлы қонақ келді. Алтын кітап. Алтын кітап халқымыздың алтын сөз қазынасы, білімнің сандығы. Кітаптың іштелігі бай ем қызықлы, келіп ақланғаны ярасық. Көзді сүйінткен Ноғайдың үрнеклері қолданып, безекленген. Алтын кітап Қарашай Шеркеш Республикасының мүлетілер ісілері, көлімлік коммуникациялар, Ембаспа министерствасының яс, яс болса да бас, қайратлы министрі Альберт Мұсабиевич Кумуковтың қанығысылы әрекетімен федералық программаға кірді. Кітапты түзушілері, филология ілімлерінің докторы, профессор, Қарашай Шеркеш Республикасының Ілімі тергеу институтының тамада ілімі құлықшысы Насыпхан Хусиновна Сувинова. Аты тек біздің жұртымызда туыл, көп мүлетілі түрік дүниясында ертеден белгілі. Мәметеке журналының редакторы Асан Найманов. Ноғай Дауысы газеттарының журналистлері Мадина Мижева, Асият Киреева. Мүлетілер ісілерінің специалисті Асхат Карасов кітапты баспаламаға белсінілік қатынастылар. Кітаптың іштелігі бірнеше мәнелі бөліктен түзілген. Бірінші бөлікте бала фольклоры. Анатың яңы туған баласына ерлаған ерлары, сейірлі ертеңгілер, ой қайратқан гимақлар, айтулар, тақпақлар, икон тәрбиелі мәнесі болған, балаларды ұйбанқан яңылтпалар, емсанамалар. Софият Алиевна, мұны кітапты түзгенде қайдай бұлақларды, қайдай кітапларды қолландыңыз? Кітапты түзгенде біз көп кітапларды ақтардық. Біріншілей әлбетте кітап түзу біздің атақлы ярықландырушымыз Абдулхамид Жәнібековтің сөз қазынасын қолланмай, еш бір кітапты да түзіп болмайық деп мен ойлаймын. Ондан басқа Ноғай әлімі Софья Абдулхамидовна Жәнібекова көп ертегілер, юмақлар, айтулар, тақпақлар жиған. Біз оның ентігін кең қолландық. Әлігі адабияттан алынған көп материаллар да кітабымызға кірген. Софият Алиевна, мені сөзіңіздің басында айтуыңызша, кітапта бірнеше бөліклер бар. Ама мені сізің өзіңізге қайсы бөлік еңді яқын еді, қайсы бөлік үстінен еңді бек мені шалысып сіледіңіз? Айрым қызықсынуды кітапта әлбетте ел сақылаған ескі әдет деген бөлік бек қызықлы деп ойланамын. Мұнда Ноғайдың әдап елі, әдет елігі, бала өзің әйелде, мектепте, ямағат арасында қалай тұтпаға керегі айтылады. Айрым қызықсынуды кітапта берілген, ел сақылаған ескі әдет бөлігі тудырады деп білеміз. Мұнда Ноғайдың әдап елі, әдет елігі, бала өзің әйелде, мектепте, ямағатта қалай тұтпаға керегі бек қысқа, ама аңламлы кепте берілген.
Мысалыға, бірнешеуін келтірейін. Ата-анаға қарсы сөз айтпа, тіл қайтарма, тыңлаулы бол. Икон адамдардың төріне шығып отырма. Өзіңнен иконға тұрып орнын бер. Етпекті ерге таслама, рысқыды кішкей түйірі болса да таптама. Астан рысқыға шүкір етпей, тұрма. Келіспен сөзді халық арасында айтпа, өтірік сөйлеме. Yolğa şı yatırğınğa yol bolsın de. Em sonday başqa mänelli kerekli bilim. Qayday aqıl sözler xalqımızda var. Em olardı mine noğay ballarının aldına min dep yayıp salsaq, olardı ata-anaları balların quşağına alıp qaydam keşeler men yuxlayatırğanda ne so yazılğan zatlardı oqsa elbette olardın qulağında bir zat qalar dep biz bek senemiz. Safiya Talibnin sol sözdi bardırğanda алтын кітап ноғай тілді сақлауға міне оның орны Манес ақында не деп айтар едіңіз? Күн артта қалғанда тілі тынық кеште ноғай әйелі отяғаның төңірегіне жиылып телефондарды смартфондарды қойып үй ішінде ноғайша сөйлеп ясы көңілер әдет жорыққа үйретіп ертегілер айтып айтулар тақпақлар тымақлар шешіп балаларға қолларына кітап алып, балаларға ноғайша оқыса, ноғай халқымыз яшар, өсер деп сенемін. Кітаптың үстінде сілеу көп ярқын естеліктер тудырды. Кітаптың түзушісі Насыпхан Хусиновнаман, икон елулықпан біз атай әйелерімізді, ата-аналарымызды, тең досларымызды, нәсіпті балалығымызды көп кере ескердік. Сүйтіп менім атайым айтатан еді. Сүйтіп мені абайым үйрететін еді. Bu sözlerdi meni, bu sözlermen meni atam nasihatlagan, anam terbiyagan dep aytkan zamanlarımız, vaqtlarımız bek köp boldu. Ömürlerge olarga bizim razılığımız. Nesiller arasında baylanışlar üzülmesin. Altın kitaptan yolgusu, noğaydın tarihi, tili, adabiyatıman kızıksınan ar kimin bilimin baytar, millet öktemin östürer, kuanış akelir dep senemiz. Buğun halkımızın kilimizde saklamağa, ürlendirmege, yaşatpağa, bilimi de, kuatı da, küşü de bar. Sonun için ana kilimizde babalarımızdan kalan kiye bayılık dep korup, adulep saklap, süyüp, ballarımızda ağızlandırıp, yazılgan altın yazudu, yarasık adet yoruklardı, tök bey şaşpa yetkergen, o bizim kiye borşumuz. Sol sıylı iste, bizim altın kitap bizge yardan bolsun. Safiya Talibna, sağ bolıңыз. Bugün erteng men bizge kelgeniңizge, noğayımızda söz bar da, oyu baydın tili bay, tili baydın oyu bay deydi soğa usap. Mine bu kitap noğaydın söz kaznasın, söz önerin saklauğa, balalarda etnopedagogika kepte terbiyalauda öz ülüsün kırgıster dep biz beksedemiz. A sizge men ilmi kulluğunuzda, ilmi yaratuşılığınızda yani tağı yoğar üstünlüklerdi sağınaman. A bizim berudu şairlik dünyasında degen rubrika bardıradı. Onda Ноғай Өкімет Драма Театрынын актерлары катнашадылар. Шалки естіленші ұлы, 15-ші өмір, Асау тұлпар иықпасқа. Асау тұлпар иықпасқа арт айылдың бер киегі. Яғанға дұшпан қолы тимеске қос білектің беркейгі. Аталыққа яу келсе, мергін деймен көз бұнынен сом үректің беркейгі. Ата ұлы ер егіт, болсын деймен омрауым есіктей, аяқларың бесіктей, яурынларың қалқандай, емірқларың шоқпардай. Өміріңіз яқшылар, бізі кімік үз болсын. Ниетіңіз бізі кімік, яқшыларға түз болсын. Яйлағыңыз дайым көк болсын. Әлем майтақ ноғайда сізі кімік көп болсын. Қағысқанда қан тамған қайқы қылыш үзіннен. Шабысқанда от ұшқан екі айрыш тізіннен. Атысқанда өткерген тебен ине көзіннен. Айтысқанда сорау алған Азраилдің өзінен. Келдіхан Баисова Туркменова. Солдат. Белге буып өлімді, қоршаладың елімді, сау дүнияға білдірдің, совет солдат өзіңді. Халық насыбы үшін сен аямассың күшіңді. Елге қорлық еткенде
sen berersin yanıңды. Senin ісің мүстіреулі, ұлы халықтың ер ұлы. Беркітпеге сүйесін, сен дүнияда тынышлық. Сен елімнің қуаты, бер қолыңда сауытың, қардашлықтың, достықтың, емнәсіптің солдаты. Ерлік сүрген шақлары, Суын Капаев. Ауылларын, бауларын, ялпақларда яйнатып, Ар бір үйде әйелде толы қазан қайнатып, Ене сондай елімнің яйнап тұрған шақлары. Жүмле халқын мол етіп, Насып наумет толы етіп, Ерді тесіп, көк ярып, Юлдызларға йол салып, Ене сондай елімнің бара тұрған шақлары. Қардаш қауым болдық деп, Дос халқларға қол созып, Душпанларды ол бұзып, Әр бір істе ол озып, Ене сондай елімнің достық сүрген шақлары. Ерлік етіп ерлері, байлық беріп ерлері, елемік етіп еллері, шешек атып гүллері, ене сондай елімнің бара тұрған шақлары. Елім болып еллерге, көрім болып ерлерге, үрмет тауып үрленіп, күннен күнге көркленіп, тоқтамасын елімнің ерлік сүрген шақлары. Мұтпаспыз, Магомед Утемісов. Ердің жүзін яралап, яғып ясыл бауларды, келді итлер елімге, өлтіріп әдемлерді. Замансыз есейділер, бізім ата аналар, көплер янын берділер, елді яудан қоршалап. Бек құтырған фашистлер, қалаларды яқтылар, аямай қарт құртқады, балаларды аттылар. Жоғалтпаға шалысып, ер жүзінен қыралды, өмірлерін кестілер ондаған миллионлардың. Білмеділер фашистлер, берік екенін елімнің сүйретіліп кеттілер, қалдырып көплесілерін. Көрген жылдар өттілер, бітпейділер яралар, бары болған батырлік жүректе есте қалар. Суын Капаев, ерлік. Ердің еркі бер дейділер. Мермер тастан ол қаты, ер өлсе де ерлік өлмес, даңқы шығып ер аты. Ердің еркі тас болса да, тас туылды жүрегі. Ерлер болса, еллер қорқпас, ер елінің дірегі. Балы телеқараушылар, мен сізбен аманласамын. Басланя тұрған ұйыма барымызге берекетлі ем мол болсын. Жақсылық.